Ұлытау. Енді Ұлытау дегенде біз ең бірінші бұл Қазақстанның географиялық орталығы дейміз. Оның тарихи орталығы дейміз. Осы жерде ең бірінші Қазақ хандығы құрылған деп айтамыз. Ескерткіштерді айтатын болсақ, Жошы хан, Алашы хан, Едіге, Тоқтамыс дейміз. Бірақ ар жағында неге ол осы Ұлытау болды? Неге осы ұлы жер болды? Оның Ұлытау деген аты қайдан шықты? Енді қарасаңыздар, мына көшпелі тайпалардың көсемдері, мына Алтын Орда, одан кейін Қазақ хандары, билеріміз, батырларымыз осы Ұлытауда бірнеше бас қосқан. Осы жерде жаңағы Алтын Орда мен Қазақ хандығының орталығы болған. Алтын Орданың ең бірінші астанасы осы Ұлытауда болған. Неге осы жерде жаңағы Жошы хан жатыр? Неге Алашы хан жатыр? Едіге Тоқтамыс неге жатыр? Осының бәріне себеп ол бір нәрсе. Ол Әулетау. Ұлытаудың ең биік тауы Әулетау. Ұлытау деген сөздің зерттепесек, бұл көне тарихтан келе жатқан көне түркі тілінде ұлы деген аса құдіретті жаратушы құдай деген сөз екен. Тау деген ол мекен. Яғни тауда құдаймен тілдесетін тау. Яғни бұл тағзым етіп кісілер осында келіп құдаймен тілдесетін биік жер. Сол себептен осы көшпелі тайпалардың көсемдері қарапайым халық осы Ұлытауға келіп тағзым етуші болған. Ал енді оған дәлел ретінде жаңағы атаған ескерткіштер, Жошы ханымыз, Алашы ханымыз, Едіге Тоқтамыс, оның алдындағы жаңағы көшпелі тайпалардың, ғұн дәуірінің, түркі дәуірінің, оған дейін жаңағы алғашқы қауымдастық, одан кейін жаңағы қола дәуірінің, мына мыстың көп байығаны, соның бәрі осы Ұлытауға тікелей байланысты, осы Әулетауға байланысты. Сол себептен мына Ұлытаудың аты осылай дүниеге тарап, халықтардың алдында әйгілі болып, осы жаққа жан жақтан кісілер келіп тағзым етуге тырысқан. Жезқазған Ұлытау өңірі өзінің тарихи археологиялық ескерткіштерімен құнды өңір. Жезқазған Ұлытау өңірінде көне заманнан қазіргі уақытқа дейінгі орналасқан ескерткіштер өте көп. Соның бірі Жезқазған өңіріндегі Теректі әулие ескерткіштері. Теректі әулие тарихи археологиялық кешен. Тас ғасырынан бері қазіргі заманға дейін шоғырланған ескерткіштер көп. Сонымен ол Теректі әулие танымалы. Теректі әулиенің бір ерекшелігі, Теректі әулиеде жерлеу құрылыстары мен тұрақтары мен қатар. Бұнда жәнегі рухани көңілді көтеретін, рухани адамның байлығын көрсететін Теректі әулиенің петроглифтері бар. Теректі әулие петроглифтарының ішінде салынған суреттер, бейнелердің ішінде 90%, 90% жылқы малына арналуы бұл жайдан емес, ерекше құбылыс, жай емес. Себебі бұл өңірде, осы Жезқазған Ұлытау өңірінде жылқы малына деген құрмет өте зор болған. Терсехан ауылы Ұлытау ауылындағы 15 ауылдың бірі. Әрбір ауылда енді мал шаруашылығы жақсы дамыған деп айтсақ болады. Сол бүкіл ауылда жылқылар бар. Бүкіл ауылда осы жылқыны ғұрыптап, осы жылқыға байланысты бүкіл рәсімдер жасалады. Бірақ мына Терсеханның ерекшелігі бұл жерде жылда, бұл ата заманынан бері мына кеңес дәуірінде де бүгін де ерекшелігі бір күні не бірінші, не екінші мамыр күні бүкіл халық жиналып, өздерінің жаңағы үйірлерін, биелерін байлап, айғыр қосу рәсімін жасайды.
бұл үлкен бір мерекеге айналған сол кезде. Енді бүгін біз оны жаңағы этнофестиваль ретінде өткізіп отырмыз. Өйткені бұл дәстүр, бұл салт осы Ұлытау жеріндегі, Ұлытаудың жерінде жаңағы Тесе каналында ғана сақталған екен. Енді біз қазір жан-жақты зерттеп отырмыз. Осы мына Қазақстанда бұндай салт дәстүр ешкімде жоқ екен. Енді Қытай, Монғолияда бар, бірінсарын, а бірақ осы Қазақстанда осы Тесе каналында ғана. Осындай осы аудың ерекшелігі бар. Болашақта ойлаймыз, осы ерекшелікті пайдалана отырып, біз бұны болашақта осы жергілікті халыққа табыс көзі, жаңағыдай өркениет дамытатын, салт дәстүр сақтайтын жағдайға келтіреді деп сенеміз. Қымыз мұрындық мейрамы өте көнеден келе жатқан қазақтың ұлттық мейрамдарының бірі. Неге десеңіз, біз өмір бойы жылқы өсіріп, жылқының қымызын ішіп, етін жеген халық, мынау әсіресе қытымыр қыстан шыққан кезде былай айтады екен. Сол қыстың қаһарлы аязынан, сондай қыстың кереметтей жаңағы суығынан халық қалжырап шығады ғой, сонда құлын ерді ме, қымызға бір жетсек, бәрден саулығымызда барлығы жақсы болады дейді екен. Көктемде біз бие байлар уақытта осы биелердің құлынға ноқта керек, сосын оны дайындауымыз керек, жаңағы келіндеріміз бар, қыздарымыз бар, осы жүнді түтіп, мұналарды бояп, жүнді жаңағы ноқта жасауымыз керек. Құлындарға неше құлын болса, сонша ноқтаны жасауымыз керек. Сол үшін жаңағы жүнді алып, ширатып, оны түтіп, оны жаңағы мұнандайғы басып, бәрін сосын ноқта жасаймыз. Ноқтағы істегеннен кейін жаңағы ноқтаның сағалдырығы болады, сағалдырығын тағып, жаңағы желге байлаймыз. Мұның бәрі толғын. Бәрі. Күтімі жақсы болады. Ол тобылар қазір енді көктемнің алғашқы уақыты. Бүте енді-енді шығып атқан уақыты, кішкентай. Аласа болғаннан кейінде солардың бәрін бала шағымен барып тобылғыны теріп алып келдік. Ол тобылғы күбіні ұстау үшін керек. Біз күбіні тобылғыға ұстаймыз. Түтін, жаңағы тобылғын соған ұстаймыз, түтіні өте жақсы, иісі. Сол түтін, мысалы, ертең қымыз ашыған уақытта қымыздың бетінде май осы тобылғының ішіндегі. Мен содан кейін үйге келгеннен кейін жаңағы тобылғы ұстауға тобылғы ұстадым. Енді ең бірінші тобылғыны ұстамас бұрын мен күбіні жуамыз. Сол дымқыл кеткеннен кейін жаңағы алып келіп бір тәрлікке май жағам. Іске алынан істеп жақындап. Сәуір айының аяғында осы ненің май айының басында осы қымыз мұрындық мейрамының ең бірінші жаңағы кезеңі бұл бие байлаудан басталады. Биелерді байлап алдымен содан кейін желінге желінді тартқан кезде, одан кейін оның қазығын қаққан кезде сол тоқпақ деген нәрсе болады, балға сияқты ағаштан жасалған. Сол тоқпақтың жаңағы сабына ақ шүпірек байлап бір атақты, сондай бір сол мәнсапты адам сол бірінші қазықты қағады екен. Сол бірінші қазықты қаққаннан кейін солған қалған қазықтарды қағып биені әкеп байладық, айғырдық, қостық, үш сауып алдым сүтін. Желі қақтық кеше. Желі қаққан кейін сол желінің басына май жақтым.
оның үстіне көрші көлемін бәріне. Сондықтан бие қозғалып кетсе тағы астында қаламыз ба деген ойдамыз. Сондықтан бірінші биені құлынды емізіп алдық. Сосын одан кейін жарты сағаттан кейін саудым. Бір жарым литрдей шықты. Үш биеден енді. Сол бір жарым литр қымызды әкелдім де, сүтті әкелдім де, көбіні бәрін ұстап қойғам. Қорды әкеп, кеше жылы жерге әкеп, сүтті құйып, қазір енді аштық қойдым. Ертең қымыз болады. Енді қымыз ашығаннан кейін неше сауын қоямыз? 4 сауын, 5, 6 сауын құямыз. Мынау мен де қала берсін. Мынаны апарып құйып, жылыдай күбіңе құйып, екі сауын сауып, қымыз қыл айналайын. Жұлыста. Жақсы. Биелеріңіз көп, ойындары жоқ болсын. Мен айтқаным келсін, айналайын. Күбі толғанша биені сауа береміз. Содан кейін күбі толғаннан кейін сосын биені ақтамыз. Ертеңіне қымыз дайын болады. Күбіні таңертең сосын ертеңіне енді жаңағы күбіні аштық қойдық қой, қымызды аштық қойдық. Енді сол күбіні түнде таңертең ерте тұрып пісеміз. Что такое культ коня для нашей евразийской степи? Это суть человеческого поведения. Живая иллюстрация, которая происходит сегодня в поселке, в селении Терсакан. Вот она, жеребая лошадь, ведущая за собой айгыра, коня. Вот они, родившиеся жеребята. Вот он, главный конь, который образ айгыр, который мы можем сравнить с образом камбар-ата. Это вот мифологема, которая проносится через все тысячелетия, вне зависимости от культуры, этноса, времени. Это то, что является сутью человеческого поведения. Бисмиллахиррахманиррахим. Абайдай бастарым болсын, жамбылдай жастарым болсын. Өрістерің көбейіп, жылқыларың мол болсын. Аллаху акбар. Желінің басына сол ауылдың адамдары жиналып, жаңағы құрт, ірімшік, май, соны жеп, шай ішіп, сол бірінші сол қымыз бұрындықтың жаңағы несі кезеңі осымен бітеді. Екінші енді сол ел сол қымыз бұрындықты жаңағы қымызды жинай бастайды, сол қымыз жиналып біраз болғаннан кейін халық өзі шақырса бастайды. Қымыз бұрындыққа шақырамыз. Осылай келіңіздер деп. Сонда мынау неге үйге келген қонақтар сабаны ең бірінші келген қонақ үлкен ардақты әже сол бір-екі пісетте сабаны одан кейін сабаның жаңағы сабына ақ байлап көңілімде тілегімде ақ деп сол жаңағы осындай жақсы сөз айтады. Содан кейін сол айнала отырып, мына ең бірінші сол қымыздың әйелдер ішеді екен. Үлкен әже сол бастап ішіп, себебі барлығы бұл құнарлылықтан басталады, әйелден басталады деген культ плодородия деп айтамыз енді. Содан басталып сол
әйелдерден басталып осы қымыз мұрындық мейрамы сол жалғасады. Сосын жағы қымыз мейрамына күнде шақырысу болады. Енді әргім қанша ауылда қанша үй бар, сол өзінің қымызы қай уақытта дайын болады, осылай шақырысып, сосын малдарын сойып, сөйтіп мәресере болып жатады. Сонда әрбір үйге кіріп осылай. Сонда одан кейін ең артынан қымыз мұрындықтың жаңағы үлкен бір шырқау шегі, сол ауыл ел болып сол қымыз мұрындықты түгел тойлайды.